Ал Австрияда Facebook-тың үстінен шағым түсірген 25 мыңнан астам қолданушының арызы бойынша алғашқы сот тыңдауы өтті. Азаматтар әлеуметтік желіні жеке мәліметтерімізді Америкалық барлау қызметіне берді деп айыптап отыр. Сөйтіп, әр адамға 500 евро моральдық шығын төлеуді талап етеді. Алайда Facebook әлеуметтік желісінің адвокаты арыздың берілуі заңсыз деп санайды. Арызданушы тарап болса, бұл уақытты сөзі тәсілі деп наразылық танытып отыр. 4 сағатқа созылған сот отырысынан кейін судья шағымды өндіріске енгізу туралы жазбаша шешім жазға дейін шығарылатынын мәлімдеді.